Тағы да двойной заказ түсті. Может, машинада жуып қалар мына жаңбырмен. Тағы да екі заказ берді, екіншісін алып кете берейін деп жатырмын. Тоғызыншы заказ алып бара жатырмын. Бар жоғы 6000 теңге тоғыз заказға. Че то заказдың ценалары нереально түсіп кетті. Каждый заказ там 500 теңгеден, 600 теңгеден, максимум 700 теңгеден. Ауызашардың алдында заказға келсең, осы. 11 заказ жасап тастадым, 7000 теңге всего лишь шыққаны. Қазір енді ифтар, ауыз ашып аламын, потом дальше жүреміз. Ауыз ашып болып, дальше 12-ші заказымды алып жатырмын. 14-ші заказды алып кетуге жатырмын. Сағат деген 10:30. Че то бүгін Вольт вообще ұнап тұрған жоқ маған. Короче, менің соңғы 15-ші заказым. Фьюсти литровый дейді ғой. Жаңа 15-ші заказды беріп болған жоқ, енді 15-ші заказды алып едім, сразу 16 мен 17-ні тығып жіберді, ананы апармай жатырып даже. Енді осыдан кейін еще ойланып қаласың ғой: ема, дальше үшеу істеп тастасам, уже 20 000 бонусын алуға болады деп. Но нифига, үйге басам, апарып тастаймын да бәрін.